ауғанстанда елдердің құқықтары қайта қалпына келтіріледі талибанның жоғарғы лидері хайбатулла ахунзада осылай деп мәлімдеді оның сөзінше тәліптер режимі Ауғана елдерін қысым көрсетуден босатып еркін адам мәртебесін қайтарды ахунзаданың мәлімдемесі араб дари ағылшын пушту және урду тәрізді бес тілде жарияланған тәліптер басшысы онда елдердің күштеп хиджап киюіне қатысы 20 жылдық оккупацияның кері тұстары жойылатынын атап өткен айта кетері талибан қозғалысы билікке келгеннен кейін әйелдердің құқықтарын сақтауға уәде берген еді алайда қыз келіншектерге университетте оқуға және білім беруге спортпен шұғылдануға тыйым салып үкіметке жұмыс істеуге шақырмай үйде отыруға мәжбүрлеп келді